Павлодар облысында эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Өңір бойынша жіті респираторлық вирустық инфекциялар, пневмония, ковид жұқтырғандар ғана тіркелді. Тұмау жағдайы облыста анықталмады. 2024-2025 жылдың эпидмаусымының басынан бері облыста жеті респираторлық вирустық инфекциялардың 26898 жағдай тіркелген. 14 жасқа дейінгі балалар арасында. Жүрви жағдайының саны 17037 болса, оның ішінде 1 жасқа дейінгі балалар арасында 735 жағдай, жүкті әйелдер арасында 52 жағдай анықталды. Госпитализировано с острыми респираторно-вирусными инфекциями. Жеті респираторлық вирустық инфекциялық аурулармен 250 адам стационарға жатқызылды. Оның ішінде 4 жүкті әйел, 1 жасқа дейін 87 бала ем қабылдады. Пневмониямен 172 адам болса, олардың арасында 106 жағдай, 14 жасқа толмаған балалар арасында болды. Зертханада ПЦР зерттеу жүргізілді. 262 жағдайда тымау фактісі анықталмады. Басқа тымау емес вирустардан парагрипп, риновирустар, баковирустар, аденовирустар тіркелді. Қыркүйектің 20-сынан бастап облыста тұмауға қарсы екпе салу басталды. Бір ай ішінде өңірімізде 66972 адам вакцина алды. Профилактикалық екпелерден бас тартып отырғандар да бар. Аймағымызда ондай 1097 жағдай тіркелді. В настоящее время в нашей области отсутствуют запасы вакцины коронавирусной инфекции. Біздің облыста COVID-19 зертханалық расталған 18 жағдай анықталды. Ағымдағы жылдың басынан бері COVID-19 81 жағдайы тіркелді. Қазіргі уақытта COVID бойынша вакцинациялау жүргізілмейді. Мүмкін алдағы уақытта екпе жеткізіледі. Былтыр келіссөздер жүргізілген. Қазір еліміз бойынша да вакцина жоқ. Себебі COVID қазір маусымдық сипатқа енді. Жалпы біздің облыста эпидмаусым әзірге тұрақты. Қараша айының басында өсім байқалады деп күтілуде. Қараша, желтоқсан, қаңтар айларында жіті респираторлық вирустық инфекцияға тұмау қосылады. Одан кейін көрсеткіш төмендейді деп отыр мамандар. Айта кетейік, өткен жылы өңірде тұмаудың 63 жағдайы тіркелген. Самал Қалиқызы, Ертіс ақпарат.